Қазақстанда шығарылған жолаушылар вагоны мен электровоздар шетелде үлкен сұранысқа ие. Отандық өнім бүгінде Балтық жағалау елдері мен Орталық Азияға қарқынды экспортталып жатыр. Соның арқасында Қазақстан темір жолы ұлттық компаниясы тозған техникаларын 2 есеге дейін қысқартыпты. Мұнан бөлек келер жылдың аяғында Астанада жаңа темір жол вокзалының құрылысы аяқталып, қолданысқа берілмек. Темір жолдағы тағы басқа да тың жобалар жайында тілшіміз тарқатсын. Нұрлы жол бағдарламасы аясында Қазақстан темір жолы ұлттық компаниясы негізгі 5 бағыт бойынша жұмыс істеп жатыр. Олардың ішінде Боржақты Ерсай, Алматы 1 Шу бағытындағы темір жол құрылысы, сондай-ақ көп салалы Құрық портын іске қосу мен Қорғас шығыс қақпасын жетілдіру болып табылады. Сондай-ақ ұлттық компания транзиттік тасымал арқылы мемлекет бюджетін 170 миллион теңгеге толықтырыпты. Бұл Қазақстан темір жолы ішкі табысының 1/3 бөлігі болып табылады. Мәселен, бір ғана Қытайдың Қазақстан арқылы Еуропаға бағытталған темір жолдағы тауар айналымы соңғы 5 жылда 40 есе артқан. Планируем сегодня расширять свои компетенции. Біз қазір Парсы шығанағы, Балтық теңізі, сондай-ақ Үндістан мен Пакистандағы порттармен қарым-қатынасты нығайтып жатырмыз. Басты мақсат Қазақстан арқылы өтетін транзиттік тасымалды көбейтіп, пайда көру. Қазақстанда жасалған өнімдерді шетелге шығаруда компания үшін басты бағыттардың бірі болып табылады. Бүгінде елімізде құрастырылған локомотивтер Қырғызстан, Тәжікстан, Түркменстан және Украинаға экспортқа шығарылып жатыр. Ал жақында Әзербайжанға 40 отандық электровоз жөнелтілмек. Мы сегодня на стадии переговоров. Иранда біз үшін бүгінде үлкен нарық ашылып отыр. Тәжірибе ретінде оларға Тальго вагондарын жіберген болатынбыз. Бір айдың ішінде олар өніміміздің сапасына жоғары баға беріп, бүгінде 200 вагон экспорттауға келісім жасастық. Бүгінде еліміздегі басты тасымалдаушы компания жолаушыларға 125 бағыт бойынша өз қызметін ұсынып отыр. Оның ішінде 11 бағдар бойынша жүрдек Тальго пойыздары жүріп тұр. Жалпы соңғы 6 жылда 1700 шақырым жаңа шойын жолдың құрылысы аяқталған. Бұл болашақ жоспардың тек бір бөлігі ғана. Ал ел ішінде саяхаттағанды жақсы көретіндерге жағымды жаңалық. Келер жылы теміржол билеттерінің бағасы көтерілмейді. Мы последний раз цену на билет повышали. Біз соңғы рет билет бағасын 2014 жылы көтерген болатынбыз. Ал биыл билет бағасы қымбаттамайды. Біздің компанияда зейнеткерлерге, жастарға, сондай-ақ билетті ерте алған адамдарға арнайы тарифтік жеңілдіктер қарастырылған. Мұнан бөлек Астана халықаралық әуежайы күрделі жөндеуден өтіп, жаңа терминал құрылысы басталмақ. Сондай-ақ елордада заманауи теміржол вокзалы бой көтермек. Шамамен 50-60 миллиард теңгеге салынатын жаңа кешен 2017 жылы Экспо көрмесі қарсаңында қолданысқа беріледі деп күтілуде. Елдос Сапарғали, 24 KZ, Астана.